Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтармен танысып алыңыздар. Қаламызда мектеп оқушылары үшін соңғы қоңырау соғылды. Қарағанды қалалық мәслихатының өткен жылғы қазына қаржысы қайда жұмсалды? Мемлекет қаржысының әр тиыннан қадағалап отырған депутаттардың ақшасы жетті ме? 13 415 000 000 тенге, или 30% от общего объема бюджета. Елімізде енді ғана дамып келе жатқан джиу-джитсу спорт түрінен республикалық турнир өтті. Енді мықты деген енді ол Астана, және Алматы қаласының. Облыстық Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары үшін соңғы қоңырау соғылды. Мектеп тарихында 12 жылдықта аяқтағалы отырған түлектер тұңғыш сынып болмақ. Ұйымдастырылған мерекелік шараға облыс әкімі де қатысты. Зияткерлік мектепте 2014-2015 оқу жылында 715 оқушы оқыған, оның 166 мектеп бітірмек. Бұлардың ішінде 6 оқушы алтын белгіге, оны қызыл аттестат алуға дайындалуда. Білім ордасында 258 қызметкер, 177 педагог қызмет атқарады. 58 жабдықталған пән дәрісханалары да бар. Мектепте білім алуға лайықты жағдайдың бәрі жасалған. 16 шетелдік ұстаз дәріс береді. Оқушылардың 45%-ына әлеуметтік көмек көрсетіледі. Оқушыларымыз түрлі сайыстарда жоғарғы орындардан көрініп жүр. 2013 жылы аймағымыздың әр түкпірінен келген 7-ші сынып оқушылары қазақ-орыс әдебиеттері, ағылшын тілі, математика сияқты 8 бағыт бойынша сынақ тапсырып қабылданған. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков сөз кезегінде соңғы қоңырау өмірдегі есте қалатын маңызды шаралардың бірі деп атап көрсетті. Енді осынау түлектер мектеп қабырғасында создарының берген тәлім тәрбиесі мен жинаған білімін болашақта елінің өркендеуіне жұмсауы тиіс дейді мектеп ұжымы. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстандағы омбудсмен 2014 жылға қызметі туралы есебінің тұсаукесерін Қарағандыда өткізді. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы бағдарламасы орталығымен және Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі Қарағандылық академиясымен бірлесіп омбудсмен мекемесінен ұйымдастырылған іс-шараға парламент депутаттары, мемлекеттік органдардың, халықаралық ұйымдардың және азаматтық қоғам өкілдері құрамымен тыңдаушылар қатысты. Бүгін қаламызда Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігі академиясының іргесінде Қазақстан Республикасындағы адам құқықтары жөніндегі уәкілдің 2014 жылы қызметі туралы есебінің тұсаукесері өтті. Жыл сайын омбудсмен өз қызметі туралы есепті елбасына жолдайды. Сонымен қатар еліміздегі бір жоғарғы оқу орны іргесінде оны қоғамдылыққа ұсыну дәстүрі сақталып келуде. Келіп түскен шағымдар аумақтардағы мониторинг және мемлекеттік органдардан және үкіметтік емес ұйымдардан келіп түскен ақпараттар негізінде дайындалған. Права человека стоят в центре внешней политики Швеции, так же как Организация Объединенных Наций, ОБСЕ. Я хочу пожелать омбудсмену, уполномоченному и всем присутствующим вдохновения и удачи в сегодняшней работе. Аталмыш тұсаукесер барысында Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің заңнама және сот құқықтық реформа комитетінің төрағасы Мұқашев, парламент мәжілісінің депутаты Оспанов, академия басшысы Кенжетаев сөз сөйледі. Іс-шара барысында қатысушылар 2014 жылдағы ұлттық құқық қорғау мекемесінің жұмыс нәтижелері, оның түрлері мен әдістері, негізгі бағыттары және азаматтардың құқықтары бұзылу жөнінде келіп түскен шағымдардың сипаты туралы айтылды. Указ президента об уполномоченном по правам человека предусматривает процедуру направления ежегодного отчета деятельности омбудсмена главе государства. После рассмотрения этого отчета главе государства дается соответствующее распоряжение государственным органам на основании той информации, которая содержится в этом отчете.
Сөйлеушілер ұлттық құқық қорғау мекемесін 2014 жылда қызметін жағымды бейнелеп, оның парламентпен, мемлекеттік органдармен, азаматтық қоғаммен және басқа да серіктестіктермен ынтымақтастығын негізгі нәтижелерін шығарды. Ұсынылған есеп және өзекті құқық қорғау мәселелер толықтай талқыға салынды. Ажар Молдашева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспан, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қалалық мәслихатында өткен жылы қазына қаржысының қайда жұмсалғаны талқыланды. Мәслихат сессиясындағы қала бюджетінің есебін жүргізуге облыстық тексеру комиссиясы да қатысты. Мемлекет қаржысының әрбір тиыны сала мамандарының қадағалауында. Қала бюджеті былтыр 45 миллиардтан астам теңгені құраған. Ол қаражат 4 рет бекітіліп, бірнеше рет түзетілді. Сараптамашылардың қорытындысы бойынша 2014 жылы қаржы жоспарлы түрде жұмсалды. Тіпті жоспардан 150 миллион теңгені астам ақша қосымша беріліп, бюджет 101%-дан артық деңгейде орындалды. Білімге 13 миллиард 415 миллион теңге, жалпы қаржының 30%. Бұл қаражаттың барлығына мақсатты шаралар атқарылды. Атап айтқанда 52 мың оқушыны қамтитын 78 мектеп жабдықталды. Сонымен қатар, тұрғындарды жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғауға 2 миллиард, мәдениет саласына 969 миллион, спортқа 44 миллион, ал ішкі саясатты дамытуға 87 миллион теңге бөлінді. Сараптамашылар мен депутаттардың айтуынша, жалпы бюджетке мемлекеттік бағдарлама аясында белгілі шаралар атқарылған. Дегенмен өткен жылы қаржы жетіспеушілігіне байланысты ескертулер мен толықтырулар да орын алды. Қала әкімшілігінің бюджетті бағдарлауда тиісті кемшіліктер де болды. 219 миллионнан астам қаржы игерілмеген. Биылғы жылдың қазына қаржысының көпшілігі қаламызды дамыту аясында жоспарлануда, ал игерілмеген қаржы қайтарылып алынады. При исполнении бюджета города за 2014 год со стороны уполномоченного государственного органа по планированию. Өткен жылы Қарағанды қалалық бюджеттік бағдарламаның орындалысында кейбір кезде ата заңдағы тиісті қағидалар ескерілмеген. Ал бюджетті жоспарлау орындауда мемлекеттік талаптарды бюджеттік жүйені заң аясында атқаруға жет. Алдағы кездерде бюджетті орындалысына қатаң талаптар қойылады. Барлық бюджетті бағдарламаның 12 әкімшілігі қазына қаржысын жоспарлаған мақсатты қажеттілікке қарай өзгерістер енгізілді. Игерілмеген ақша ағымдағы жылдың наурыз айында қайтарылған. Қаржыны үнемдеу әрі шығындарды азайту мақсатында миллиардтан астам қаржы облыстық бюджетке аударылды. Жалпы барлық бюджетке белгіленген жоспар мен көрсетілген шаралар атқарылды деп санауға болады, дейді халық қалаулылары. Тұрақты комиссия отырыстарында бюджеттің жоспары мен орындалысы үнемі талқыланды, олардың бәрі қажетті деңгейде есептелді. Әлеуметтік салаларға, адам капиталына, коммуналдық шаруашылықтарға дұрыс жұмсалды деп ойлаймын. Алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Профиль Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Шет ауданы Өспен ауылында Сәкен Сейфуллин оқыған мектеп әлі сақталып тұр. Жергілікті тұрғындар ескі ғимаратты мұражайға айналдырған көрінеді. Ұлт жанашырының тұлғасын танып білемін дегендер үшін мұнда біраз ғылыми ақпарат бар. Тарихи орында Ақсұңқар ақын жайында құжаттармен ғылыми зерттеу еңбектер жинақталған. Қазіргі мұражай кеңес үкіметі тұсында пошта да, кітапхана да, жем қоймасы да болған екен. 1990 жылдар өлері мезгілде осы мұражай иесіз қалып, төбесі құлап та қалған. Сол уақытта нәпәқаз деген халық бос қалған ғимараттарды бұзып жатқан кезде ауыл үлкендері бұздырмай тарихи орынды сақтап қалыпты. Өлкетанушылардың ұсынысымен 2007 жылы Өспен кенішінің 160 жылдығына орай Сәкен оқыған мектеп мұражай болып құрылды. Өспенде 1906 жылдан 9 жылға шейін Успенское одноклассное русско-киргизское училище оқыған. Біздің түсінігімізде үш класс деген сөз үш жыл оқитын сияқты ғой. Одна класс деген бір жыл оқитын сияқты ғой. Жоқ, оны үш бөлімі болған, үш жыл оқыған. 6 жылдан 9 жылға шейін. Оқығанда тура осы жерде анау бөлмеде оқыған. Ауыл тұрғындарының айтуынша, Сәкен осы Нілді өңірінде туған. Мұражайда Сәкен Сейфуллин отырған парта мен орындығы да сол күйінде сақталыпты. Мұнда жиналған зерттеу материалдарының жастарға берер өнегесі көп. Мәдени ошақтың алғашқы меңгерушісі болып, әйгерім Мақажан қызмет атқарса, бүгінде Әділет Сембек еңбек етуде. Қасиетті өлкеде Сәкеннің кейінде тарихи соқпақ жалғасуда. Бұл ұлы даланың төсінде мемлекеттіктің ең бір мерейлі кезеңдерін өткендігін сіздер де білесіздер, өзге елдер де.
Димаш Ахметұлы Қонаевтың ең алғаш еңбек жолын бастаған жері. Еліші алтын бесік, техника ғылымының докторы, академик ғалым Әбілқас Сағынов, белгілі айтыскер ақын Майасар Жапақов сияқты белгілі азаматтар осы өлкенің тумасы екендігін ауыл тұрғындары мақтанышпен айтады. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Бақтияр Османов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қозғалыс өмір көркі деген ұранмен қарағандылық спортшыларымыз жүгірісті бастады. Қаламыздың орталық мәдениет саябағында олимпиадалық күн өтті. Аталмыш шарада жастар ғана емес, зейнеткерлер мен мүмкіндігі шектелген жандар да қатысты. Саябақта күндіз аяқ алар жер болмады. Аланды салауатты өмір салтын ұстанушы қауым толтырып тұрды. Ашылуы көпшіліктің жүгірумен басталды. Бүлдіршіндер, жасөспірімдер, студенттер мен ересек адамдар да жүгіріске белсене атсалысып, өмірге деген құлшыныстарын көрсетті. Участие и своим примером показать, что этот здоровый образ жизни подвластен независимо от возраста, от весовой категории, от занимаемой должности, что нужно заниматься физической культурой. Жүгіріс өз бастауын алды. Женіске жүздеген жерлестеріміз ұмтылды. Қатысушыларын арасынан мүгедек арбасына танылған мүмкіндігі шектеулі жандар ерекше көзге түсті. Мансур Дуржубаев спортпен балалық шағынан айналысып келеді. Бірнеше жүлгелі орындарға ие болған азамат сал ауруына шалдыққанына қарамастан спортпен әрі қарай айналысамын дейді. Сегодня пришел доказать всем тем, как бы, что я и со мной люди, которые с ограниченными возможностями могут бегать на уровне здоровых, что могут как бы завоевывать большие медали. Жүгіріс спортшы жастарына қарай саябақтың бірнеше жерінде өтті. Женімпаздар сертификаттармен, сыйлықтармен марапатталды. Ал атақты спортшы Ирина Карпова барлық қатысушыларды құттықтап, естелік суретке түсті. Ажар Молдашева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан чемпионатының 13-ші турнирінде қарағандылық футбол командасы астаналықтарға жол берді. 0-4 есебімен жеңіліс тапқан жерлестеріміздің ойынына тілшімізде барып қайтты. Жанкүйерлердің көрсеткен қолдауына дес бермеген Астана командасы көздеген мақсатына жет. Өзге жерді жат тұтпаған ойыншылар бірден 4 допты Шахтер командасының қақпасына тигізді. Өкінішке орай жерлестерімізде ондай мүмкіндік болмады. Ойын басталғанда небәрі 10 минут болғанына қарамастан астаналықтар 2-1 гол салып үлгерді. Олардың дайындықтары байқалып та тұрды. Ал екінші тайында қарсылас команда Шахтер командасына тағы 2 гол салды. Осылай жеңіске жеткен Астана футбол клубының жаттықтырушысы Станмир Стойлов мақтанышпен ойын жайлы былай деді. Наша команда была намного лучше, и мы заслуженно победили. Можно первый раз. Это было не первый раз, это была самая хорошая игра на выезде, где мы играли. Қарағандылық футболшылар ойында барын салғанмен басымдылық танытқан қарсыластарының дайындығы айқын көрінді. Алайда жерлестеріміздің жаттықтырушысы алдағы уақыттарда да дайындық барысы күшейтілетінін алға тартты. Оның ойынша астаналықтар таңғаларлықтай ойын көрсете алмаған көрінеді. В принципе, Астана играла так же, как и в предыдущих играх, ничего нового не показала, но понятно, у них сегодня были более мастеровитые исполнители, и они наказали за наши индивидуальные ошибки. Ал қарағандылық Шахтер енді Қызылорда қаласында 29-ы өтетін турнирде барын салу керек. Мұнда жерлестеріміз Қайсар мен бақ сынайтын болады. Аймазақ Атай, Жасұлан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда джиу-джитсу спорт түрінен республикалық турнир өтті. Еліміздің әр аймағынан жиналған қатысушыларға жас айырмашылығынан шектеу қойылмады. 100-ге таман спортшы жарысқан сайыс ұлы жеңіс күнінің 70 жылдығына орайластырылған. Аталған жарыста жеңіс тұғырынан көрінген тек 3 жеңімпазға орын тағайындалған. Сайыс барысында елорданың жүйріктері басымдылық танытты. Бұл спорт түрінен өткен ашық турнирге жиналған жанкүйерлер де ауқымда. Аталмыш спорт түрін дамытуға бел буған ұйымдастырушылар мұндай кездесулерді алдағы уақытта жиі өткізуге жоспарлап отыр. Тіпті халықаралық деңгейде өткізуді көздеген көрінеді. То есть это будет ежегодный открытый турнир.
Осындай турнирлерді біз жыл сайын өткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар Ресей, Қырғызстан елдерінің спортшылары белсенді қатысады деп күтілуде. Сондықтан келесі жылы халықаралық деңгейге дейін жеткізу ойымызда бар. Осымен екінші жыл қатарымен өткізіліп жатқан ашық турнирде Астана мен Алматы қалаларының спортшылары басымдылық танытты. Самбодан келген, дзюдодан келген спортшылар қатысып бүгінгі жарыста. Енді мықты дегеннен де ол Астана және Алматы қалаларының, енді өзіміздің басқа спортшыларымыз мықты. Неліктен Астана мен Алматы мықты, біздің қарағандылықтар ше? Неліктен дегеніміз, өйткені кішкене Астана мен Алматыға көп біріншіден негізі осы джиу-джитсу тұрды. Сол жақтарға бірінші рет келген және де ол жақтарға, екі жақтарға семинары Бразилиядан, Америкадан келіп семинар өткізеді. Халықаралық дәрежеде жиындар өткізген қос қалалардың спортшылары едәуір тәжірибе жинақтап алған. Сондықтан шетелдік балуандармен араласып, жиын мен семинарлар өткізуді қолға алу керек дегенді алға тартып отыр жаттықтырушыларымыз. Аймас Ағатай, Жасұлан Мақұлбеков, Марат Күлтиянов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.